Қазақстан Республикасы ұлттық академиялық кітапханасында адалдық алаңы жобасы аясында облыстық, аудандық және ауылдық кітапханалар жанынан парасат жолы атты жаңа орталық ашылды. Шараға облыс әкімінің орынбасары Айзада Құрманова, зиялы қауым өкілдері мен қоғам белсенділері қатысты. Іс-шараның негізгі мақсаты ғылыми және шығармашыл зиялы қауым өкілдері бірлесіп қоғамдағы парасаттылық идеологиясын ілгерілету. Орталықтың ашылу салтанатында сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі мен мәдениет және спорт министрлігі арасында парасат жолы орталығының бірлескен жұмысы туралы меморандумға қол қойылды. Әрине, бұл құптарлық жағдай. Ертіс адалдық алаңы, ақпараттық атқару штабы, арнайы мониторинг тобына бұл үлкен бір септік көмек деп ойлаймын. Бұл құптарлық іс. Ары қарай енді сін кейін бағалайтын боламыз, дегенмен бұл қуанарлық жағдай және нәтижесі болады деп сенемін.